Тақырыпты жалғастырайық. Ақтөберек жас былғары қолғап шеберлері республикалық турнирде топ жарды. Атырауда өткен жарысқа еліміздің әр өңірінен 200-ге тарта спортшы қатысқан. Олимпиада резервін даярлайтын бокс мектебінен 9 боксшы барып, барлығы дерлік жүлдемен оралды. Жеңімпаздарды жанкүйерлері мен жақындары күтіп алып, құрмет көрсетті. Ақдырашев Сулейман деген Атырау облысы Құлсар ауданында соны еске алуға арналған турнир. Ақтөбе облысынан 3 жеңімпаз, 3 чемпион, 4 финалист, 2-ші орын, сосын 2 призермен келді. Жасөспірім балдары ғой, жақсы дайындықпен келді. Жақсы-жақсы Атыраудың балдары да жақсы дайындықпен әйтеуір. Енді қай өңірдің школасы мықты, солар ұтты ғой. Ағайым Атырауға алып кетті. Атыраудың Құлсар дейтін облысына. Содан мен 2-ші орын алдым. Мен оған өте қуанамын. Мен оны ағайыма көп-көп рахмет айтамын. Жақсы еңбектеніп істесең, ол оңай болады. Сол. Иә, иә.